Қарағанды іргесінде екі күннен бері қоқыс полигоны өртеніп жатыр. 2000 шаршы метрден аса тұрмыстық қалдықтар отқа оранған. Одан шыққан жақын маңдағы ауыл мен қаланың шеткері тұсын тұншықтырып тастады. Сәпсім керек жоқ нәрсе. Біздің маңайдың бәрі өзі экологияға сәпсім. Мына жақты завод, мұн жақтардан полигон. Даже не знаешь, куда деваться, даже қай жаққа бұрларыңды білмейсің. Ол анандай болғаннан кейін сен есік терезеңді қалай ашасың, есігіңді қалай ашасың, есік алдында қалай жүресің, анандай не болғаннан. Қалай деймін, пластмасса, неше түрлі нәрсенің угары, ол қайтсе де травка ғой енді, кісінің денсаулығын травить етеді. Полигондағы өрт ауыздықталғанымен әр жерінен әлі де бықсып жатыр. Оның үстіне тоқтамай соққан жел де отты сөндіруге кедергі. Бүгін желдің бағыты өзгеріп, ауылдағылар еркін тыныстай алды. Ал ауылға қарай соқса, өкпе қысылады екен. Өрт сөндірушілер кешелі бері әр жерден бықсыған шоқты қолмен көміп жүр. 40 гектар аумақты алып жатқан полигон Доскей ауылына жақын, үнемі өртенеді де жатады. Түтіннен зәрезап болған тұрғындар қоқысты реттеп жинастырғанша өртей салып орнын босататын оның қожайының кінәлайды. Ал полигонның иесі қоқысқа бәсекелестер от қоятынына сенімді. Осылайша табысы мол қоқыс бизнесін бақталастар көздеп жүрде бақталады. Біз шағын кәсіпкерлік субъектіміз. Президенттің өзі бізді тексеруге тыйым салды. Олар қоқыстың қай жерінде қандай шикізат тұрғанын біледі де сол жерге от қояды. Өрт шыққасын тексеріс болады. Ақыр аяғы мені жаманатты қылып жатыр. Экология департаменті мені сотқа да берді. Осы арқылы мені лицензия мен бизнестен айыруды көздейді.